Қайырлы күн, достар. Бүгін біз жоңғар шапқыншылығы туралы өтеміз. Және де жоңғар хандығы 1635 жылы құрылған болатын және 1758 жылдар аралығына дейін өмір сүрген. Қонтайшы дегеніміз жоңғар хандығының жоғарғы билеушісінің лауазымы болып табылады. Мысалы, Қазақ хандығында хан деп атасақ, бұларда билеушіні қонтайшы деп атаған болатын. Жоңғар хандығы жауынгерлерінің саны 100 мыңға дейін жететін қуатты атты әскері болды. Халқының саны 1 миллионға жуықтаған болатын. 17-ші ғасырдың соңына қарай жоңғарларда білтелі мылтық пайда болды. Зеңбірек құюды оларға тұтқын болып қолға түскен швед Йоган Густав Ренат үйреткен болатын зеңбірек құюды. 18-ші ғасырдағы неміс ғалымы Георгий олар мылтықтарын аттан түсіп ататын деп жазып қалдырған болатын. Билеушісі негізін қалаушы осы жоңғар хандығын батыр қонтайшы болып табылады. Ол 1635 пен 1653 жылдар аралығы болып табылады. Жоңғар хандығын негізін қалаушы оның алғашқы билеушісі. 1640 жылы далалық жарығы деген атпен әскери және азаматтық заңдар жинағын шығарды. Батыр қонтайшының тұсында 1635 пен 1643 1652 жылдары шайқастар болған болатын. Батыр қонтайшыға қарсы шайқасқан қазақ ханы Жәңгір хан болатын. Осы аралықта осы 1635 1643 52-де ол қазақ хандығымен соғысқан болатын. Қалдан Бошоқты 1670 пен 1697 жылдарда билік құрған болатын. 1670 жылы ол Жаркентті өзіне қаратқан болатын. 1681 мен 1685 жылдары жоңғарлар Жетісу мен оңтүстік Қазақстанға басып кірді. Ол 1681 мен 85 жылдары 9 қаланы Сайрам, Манкент, Шымкент, Қараспан, Ташкент тағы басқаны басып алды. Сайрам қаласын қиратты және Түркістан қаласы ғана аман қалған болатын. Себебі Тәуке ханның жасағы 80 мыңға жоқ жауынгерден тұрды. Жоңғар әскерінің бір бөлігі Сарысу өзеніне дейін жеткен болатын. Сенге ол жоңғарлардың қонтайшысы болып табылады. Ол 1653 пен 1670 жылдар аралығы. 1665 жылы Шығыс Түркістанға аттанып, Шалыш, Ақсу, Қашқарды басып алды. Шығыс Түркістанның жоңғар хандығының құрамына кіруі жоңғар хандығының экономикалық қуатын арттырды. Сиван Рабдан ол 1697 мен 1727 жылдар аралығын қамтиды. Ол 1698 жылы 40 мың жауынгермен ұлы жүздің көшіп қонып жүрген аумағына шапқыншылық жасаған болатын. 1708 бен 1710 жылдары Қазақ хандығына аса ірі жорықтарды ұйымдастырған болатын. Қалдан Серен 1727 мен 1745 жыл, 1741 мен 42 жылдары Ақтабан шұбырында Алакөл сұламадан кем түспейтін екінші соққы берді. Орта жүз билігін мойындады. Бұларды ол кезде өте күшті қонтайшы Қалдан Серен басқарған болатын. Ол өзінің көшпелі көршілерінің бәріне реткен үрей туғызып қана қойған жоқ. Сонымен қатар тіпті Ресей мен Қытайды да ойландырған болатын. Осының тұсында билікке келген кезде олар көбінесе Ресейде, Қытайда қорқыныш алған болатын осы Қалдан Сереннен. 1745 жылы әлсіретті қазақ сұлтандары жоңғар билеушілерінің билік үшін қырқыстарына араласып кеткен болатын. 1747 жылы Алтай байлығын игеру үшін орыс патшайымы Елизавета Петровна Демидовтар әулетінің қолында болған тау-кен кәсіпорындарын орыс патшасының меншігі деп жариялады. 1755 жылы Қытай жоңғар тағына бақталас әмірсананы қолдап, император Цян Лун көмекке Қытай әскерін жіберген болатын. 19 шілдеде Қытай императорының жарлығымен жоңғар елігі Сен үкіметінің меншігі деп жарияланды. Алданғанын білген әмірсана енді Сен билігіне қарсы шықты. Қазақ сұлтандары Абылай мен Әбілпайызға арқа сүйеген болатын. 1756 жылы Қытай әскері Іле өзенін бойлай Қазақстан шекарасына дейін жетті. Әмірсананы паналатқан Абылай сұлтан Қытайдың қапалына түспеу үшін жоңғарларды қолдады. 1757 жылы Қытай қолбасшылары Фу Де, Чжао, Хой бастаған әскер Қазақстанға басып кірді.
Абылай Султанның араласуымен жорық тоқтатылған болатын. 1758 жылы жоңғар мемлекеті жойылған болатын, оны қытайлар жойып жіберген болатын. 1761 жылы Қытай бұл аймақта Циньцзян немесе Шыңшаң Жаңашеп әкімшілік аймағын құрды. Болат хан 1709 мен 1729 жылы Тәуке ханның ұлы, ұйымдастырушы қолбасшылық қабілетімен ерекшеленбеген, мұрагерлік жолмен хан сайланған. Хан қазақ жасақтарының жоңғарға қарсы күші етіп жұмылдыра алмады. 1722 жылы жоңғарлармен ұзақ уақыт бойы соғыс жүргізіп келген Қытай императоры Бұлтық ханы Канси қайтыс болды. Жоңғарлар Қытаймен бейбіт келісім жасауға қол жетті. Жоңғар билеушілері Еділ бойындағы қалмақтардың ханы Аюкеге елші жіберіп, қазақтарға қарсы бірлескен соғыс қимылдарын жүргізу мақсатын көздеді. Ерте көктемде қонтайшы Сиван Рабдан қазақ хандығына жеті бағытта шабуылға шықты. Жоңғар шапқыншылығының алғашқы соққысына ұшыраған Жетісу мен Ертіс бойының қазақтары болды. Жетісуды, Қаратауды басып өтіп, Талас алқабына қауіп төндірді. Сиван Рабдан және Шона Доба 70 мың әскермен 7 шепке бөлініп, қазақ өлкесін ойрандады. 1723 жылы Ақмешін жұт шарпыған жыл болды. Бұл кезең 1723 пен 1727 жылдар қазақ тарихында Ақтабан шұбырынды Алакөл сұлама деп аталды. 2,5 миллион халықтың 40% қаза тапты, 1 миллионнан астамы. Ұлы жүз бен орта жүздің бірқатар рулары Шыршық өзенінің Сырдарияға құяр саласынан жоғары өтіп Ходжентке беттеді. Орта жүз рулары Самарқанға, кіші жүз рулары Ырғыз, Торғай, Жайық, Ор өзендеріне және Хиуа мен Бұхара хандықтарына көшті. Қазақтар басынан кешірген орасан ауыр қайғы қасіретінің символы Елімай атты зарлы жыр болды. Оның мәтіні мен әуенін ақын әрі жауынгер Қожаберген жырау шығарған деп айтылады. Абылқайыр хан 20 мың жауынгер жасақты басқарып, жоңғарлардың қандас отақтасы Еділ қалмақтарын ақарысы бірнеше жеңісті жорық жасады. Өз тылын қауіпсіз еткен ол қалың қолымен Сырдария бойына қарай бет алды. 1724 жылы Ташкент қаласының тұрғындары қазақ жасақтарының басшылығымен қаланы жаудан бір ай бойы қорғады. Сайрам, Түркістан қалаларын жоңғарлар басып алды. 32 қала жоңғарлардың қол астына өтті. Абылқайыр хан қазақ хандығының астанасы Түркістанға жетіп азат етті. 50 мың жауынгері қазаққа қарақалпақ әскерін бастады. Қаланы бір жыл ұстап тұрды, бірақ жаудың қысымымен қаланы тастап шықты. Бір тұтас әскер ұйымдастыруда ханшығалы Бөгенбай батыр ерекше көзге түсті. 1725 жылы Бөгенбай батырдың басшылығымен Бөген маңында жоңғарларға ойсырата соққы берді. 1725 жылы орта жүз қазақтарының жасағын бастаған Жәнібек батыр Шұбаркөл көлінің маңында жеңіліске ұшыратты. 1726 жылы Ордабасы тауында бүкіл қазақты құрылтай өтті. Себебі Жетісуды азат етуге, аттануға осы жер жақын болды. Алатау, Қаратау сілемдерімен қоршалып шығысы ашық дала болатын бұл жер қазақ жасақтарын шоғырландыруға мүмкіндік берді. 300 жасақтары жауға бірігіп, соққы беру жөнінде келісімге келді. Абылқайыр хан бас қолбасшы болып сайланды. Бөгенбай батыр Сардарбек болып сайланды. Қазақ жасақтары топонимикалық орналасуына қарай жүздік негізде құрылды. 300 жасақтарының біріккен қимылдары 1726 жылдан басталды. Қазақ қоғамында кәсіби және тұрақты әскер болмады. Ел басына қауіп қатер төнген кезде дұшпанның шабуылына тойтарыс беру үшін қазақ халқы жасағы құрылды. Халық жасағы ру тайпалық негізде құрылды. Ордабасы құрылтайы әрбір ер кісі жауынгер болуға міндетті еді. Бұл туралы 19 ғасырдың басында Қазақстанда болған зерттеуші Гавердовский былай деп жазды. Қырғыздар да, қазақтар да әскери өнер қасиетті саналып, онымен бүкіл халық айналысты. Қару ұстай алатындардың барлығы өзімен бірге қылыш, кем дегенде пышақ алып жүруі, ал шетіне жау дегенде халық жасағы құрамына қосылуы тиіс болды. Ірі әскери құраманы даңқты батырлар басқарған, бүкіл халықтық әскери жасаққа хан қолбасшылық етті. Ресей зерттеушісі Назаров, қырғыздар, қазақтар әсіресе атқа мықты. Өйткені балалар 4 жасқа келер келместен оларды атқа мінгізіп үйретеді.
бұлардың әйелдер де атқа мықты қолдарына сойыла алып, жауға шапқанда еркектерге бергісіз деп жазды Назаров. Жаңа заманның белгілі ағылшын ғалымы Флетчер қазақ жауынгерлерінің ерлігі жайлы, олар өлімнен қорықпайды, жау қолына түскеннен гөрі қолына қару ұстап, ақыры демі шыққанша шайқасып өлгенде ерлік санайды деп жазған болатын. Қалмақ қырылған шайқасы 1728 жылы Ұлытаудағы Бұланты өзенінің бойында Қарасиыр деген жерде қазақ жасақтары тұңғыш рет ірі жеңіске жетті. Қарасиыр деген жерде 60 мың қазақ қырғыз біріккен әскері қалмақтарды талқандады. Қанды шайқас болған жер қалмақ қырылған деп тарихта қалған болатын. Тарихи маңызы қазақ халқының әскери, моральдық рухы көтерілді. Қазақ өлкесінің солтүстік батысы азат етілді. 1728 жылы Райымбек батыр Орантөбе маңында Жетісу жеріне қоныс аударған жоңғар ақсүйектеріне тұтқиылдан соққы берді. Аңырақай шайқасы 1729-1730 жылдары Балқаш көлінің оңтүстігінде шайқас болды. 1730 жылы көктемде Балқаш көлінің оңтүстік батыс жағындағы Иттішпес Алакөл бойында шайқас болды. Абылхайыр ханның басшылығымен 300 әскері жеңіске жетті. Тарихи маңызы жоңғарлар Іле өзенін бойлап еліне шегінді. Кіші жүз бен орта жүз жерлерінің көп бөлігі азат етілді. 300-нің бірігінің маңыздылығын көрсетті Аңырақай шайқасында. Аңырақай шайқасынан кейін ұлы хан Болат хан кенеттен қайтыс болады. Таққа талас басталады. Абылхайыр мен Сәмеке Шах Мұхамбет аға хандыққа таласып, ауыздық пайда болды. Қазақ ақсүйектері ішінде ешқандай айтулы қызметімен көзге түспеген Болаттың ұлы Әбілмәмбетті сайлады. Өйткені аймақтық билеушілерге билік басында күшті тұлғаның отыруы керек емес еді. Нәтижесінде Әбілхайыр өз әскерін кіші жүзге қарай солтүстік батысқа жылжып кетеді. Сәмеке хан әскерін орта жүзге солтүстікке алып кетті. Ұлы жүз әскері қайта оралған жоңғарларға төтеп бере алмады, жоңғарларға аманат беріп, жыл сайын алым-салық төлеп отырды. Жоңғар шапқыншылығының жалғасуы 1741 мен 42 жылдарда жоңғар қонтайшысы қалдан серен 1741 жылы Ақтабан шұбырында Алакөл сұламадан кем түспейтін екінші соққы берді. Жоңғар әскері үш бағытта оңтүстіктен сары мәнжіннің жасағы, солтүстіктен септен бастаған қалмақтар, шығыстан қалдан серенің үлкен ұлы лама доржы бастаған әскер тұтқиылдан соққы берді. 1743 жылы орта жүз бен жоңғар арасында бейбіт келісім жасалды. Аманатқа қазақ балаларын алып кетті. Орта жүз қазақтар Ор бекінісіне дейін ығыстырылды. Егер де сіздерге жоңғар шапқыншылығы туралы ақпарат пайдалы болса, менің каналыма тіркеліп лайк басыңыздар. Және де осы жерде келген барлық жылдарды жаттап жазып алыңыздар, себебі бұл сіздерге ентылда керек болады. Рахмет, сау болыңыздар.